Алматыда еңбек сіңірген күйшілер марапатталды. Оларға түрлі дәрежедегі 15 аталым бойынша медальдар табысталып, еңбектер еленді. Марапаттың ең жоғарғысы республикалық халық күйшісі атағы. Оны күйші, композитор, шығыс күйлерін зерттеуші Мұқаш Таңғытұлы еленді. Салтанатты шара қаладағы мультимедиалық дәстүрлі музыка орталығында өтті. Рухани кештен бүгінгі күнде өнердің 4 түрлі мектебін көпшілікке насихаттап келеді. Мәселен, мұнда оңтүстік және сыр өңірі, батыс, арқа сынды музыкалық жанрдың өткені мен бүгінін сыр шертер тарихымен танысуға мүмкіндігі бар. Енді мен зерттеп жүрген мына шығыстың шыңырау күйлері де мына Қытай қазақтарының 19-20 ғасырдағы күйлері ғой. Енді осы күйлерді әкеп осы жерде кітап етіп шығардық. Шежірелі шертпеу үй деген, жайсаң деген кітаптар, сосын күй табақтар шығардық. Енді жалпы зерттеліп бәрі жүріп жатыр. Сондай-ақ мерекелік кеште шығыс шертпесі атты ансамбльдің ресми тұсауы кесілді. 11 адамнан құралған шағын топ Алтай Тарбағатай күйшілік мектебін көпшілікке насихаттауды көздейді. Топ құрамында жас жеткіншектер мен кәсіби күйшілерге дейін бар. Өткен заманғы інжу маржандарымыз, ол біздің ән күйлеріміз, оларды насихаттау керек. Біздің қазір мына даңғаза, қазіргі музыкаларға мына батыстың сонда теріс тәрбие беретін ағымына қарсы қоятын біздің қаруымыз ол біздің ұлттық музыкамыз, әндеріміз, күйлеріміз, жырауларымыз, мысалы айтыстарымыздың өзі керемет сондай.